достар, Сіліктің арасына қош келдіңіздер. Қалайсыздар достар? Бүгінгі көңіл-күйлеріңізді міндетті түрде комментарийға жазып, мені қуантып кетуді ұмытпаңыздар. Және де достар, менде бүгін екінші серия жатақхана қыздары екінші серия болмақ. Сіздерге ұнайды деп ойламын, сондықтан да міндетті түрде осы видеоға лайк басып, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де достар, менің даусым жаман болып тұрса кешірім сұраймын. Мен енді ғана ұйқыдан тұрған болатынмын, сол үшін кішкене жаман болып тұр. Ал біз бастайық. Достар, оларда бір апта өтеді, олар уже универге барып жүреді. Ал біз универге кеттік қыздар. Келмейсіз бе ағай, кіруге болады ма? Жоқ, қыздар келіңдер ме? Кіре қойыңдар, отырыңдар. О, привет. Мен мында отырайын. Жарайды, мен мында отырамын. Мен мында отырамын. Ой, мен сенімен отырғым келеді дейтін. Иә, қош болды. Иә, балалар, бүгін бізде тақырып қандай еді? Қаншаншы тақырыпқа келіп едік? Ағай, біз 20-шы параграфқа келдік. Аха, түсінікті. Қанекей, тез күн ретін жазып, тақырыпты жазып қоя қойыңдар. Сабақ үстінде жеп отпайтын шығармын, қойшы болды. Ал иә, балалар, мен сендерді бүгін қорқытқан болатынмын, қаншаға шыққандарыңды айтайын, алдыңғы сабақ айтамын деп уәде бергенмін. Иә, апай, айтыңызшы, ағай, тест. Аласашы. Алмаймын, қойшы болды. Ағай, айтыңызшы мына Арсенге. Арсен, не болды соншама қыздың Алияның мазасын алып? Бүгін міне, бізде Айдана, как всегда, беске шықты. Ура! Содан соң, қазір айтамын. Так. Сен кім еді атың? Менің атым ба? Менің атым Ильяс. Иә, Ильяс. Ильяс, сен төртке шықтың. Ағай, неге төрт? Ой, сен не жұмысын орындамайсың, сабаққа жақсы қатыссаң да. Еще тұжыбыңда қателер кішкене көп деп. Содан соң, Ақмарал, жарайсың, сен де беске шықтың. Ура! Мен қуаныштымын. Ал Сәуле, сен беске шықтың. О, жақсы. Ал сен, содан соң Сая, сен үшке шықтың, өкінішке орай. Не, ағай? Қалай мен үшке шықтым, айтыңызшы? Ай, енді өзіңнің тыжыбыңда қарасайшы. Тыжыбыңнан бұрын сенің өзіңнің сабаққа қатыспайсың, не жұмысын орындап келмейсің. Сабақ үстінде телефон көріп отырасың. Оның үстінде кіп-кішкентай болып боянасың. Ағай, біз қалай кіп-кішкентаймыз? Біз уже бірінші курс оқимыз. То есть... Ой, болды, қойшы, нервыма тие берме. Айтып жатырмын ғой, мешать етпе маған. Ой, бір. Неге мен үшке шығамын? Әкеме бұны тез айт. Сабақтан шыққан соң обязательно әкеме айт. Так, келесі. Мешать етпеңдер мен айтып жатқанда, түсінікті ме? Ал сен үшке шықтың. Оғай, неге? Тыжыбыңа қарай қоямын дедім ғой мен. Оның үстіне сен де жұмысын орындамайсың, сабаққа дұрыс қатыспайсың. Келесі. Сен беске шықтың. Ура! Қуаныштымын. Мен де. Ал сен төртке шықтың. Аға, неге? Сабаққа дұрыс қатыспайсың, бірақ жұмысын всегда орындап келесің. Болды, жарайды балалар. Қоңырауда болып қалыпты, мен сендермен қорытысамын, сау болыңдар. Ой, сау болыңдар дейсіз. Сәлеметсіз бе, мен сабағым екен. Қазір. Достар, видеоны істеп кетейін, тоқтаңыздар. Короче, сіздер екінші тоқсан қаншаға шығып келе жатсыздар. Менде бәрі 5 болып келе жатыр, шүкір. 4 сабақ қорытылды бізде, енді 4-еуі де 5 болды. Менде бірінші тоқсан тоже барлығы 5 болған. Сіздер комментке жазып кетіңіздер, қаншаға шықтыңыздар. Сәлеметсіздер ме, балалар? Сәлеметсіз бе? Натахи. Не болды? Кетші бар, нервыма тие бермей. Сен үшке шықтың ба? Мен қалай беске шығып кеттім деймді. Демеймін. Сол. Алшы деймін.
Алмайын дедім ба, алмаймын, айтып жатырмын ғой, жаңадан бері ойыма да мешать еттің бар ғой. Жаңа да қатыса алмай қалдым сабаққа, сенің кесіріңнен. Қойшы болды. Алсашы енді. Ой, келші бар дедім ғой мен саған. Жарайды, өзім жей салайын. Мешать етуден басқа түк білмейсің ба? Онда ауысып алайыншы. Жүр кеттік. Я, сен де мен де беске шыққаныма қатты қуаныштымын. Енді жүр мынада отыра тұрайық. Ой, қыздар. Мен қазір басқа сыныптықын істей берейін. Мынада отырсай. Отырмаймын сен жанына, бар шара нервыма тимей. Мешать ете бересің қайта-қайта. Ой, мынауда неге алынбай жатыр. Жарайды. Балалар қоңырау болды. Қане барып басқа балалар шақырып келші. Жарайды қазір. Сабақ болды, кіріңдер, кіріңдер. Иә. Тоқтай күт мені. Бұл мен оным ғой. Амаға. Ой, ана жаққа отыра салшы өтініш. Жарайды. Ал балалар, тез отырсаңдаршы, не өз орындарыңды білмей жатсыңдар ма? Ой, иә. Ей, қалай сөйлейді апайына. Қане, тез отырыңдар. Ой, отырмашы бұнда. Ой, бәрібір емес пе, балалар? Отырыңдар тез. Мынау қойда бұнда. Ой, мен ғой. Мен ғой. Так, балалар. Апай қаншаға шыққаныңызды айтыңызшы. Я, апай айтыңызшы, я, апай. Жарайды, қазір айтамын. Так, сен екі қыз 5-ке шықтыңдар. Ура! Сен 4-ке шықтың. Неге, апай? Ей, неге деп сұрамаңдар деп мен сендерге қашан қайтам? Сен... Хотя 1 сағаттан 4. Сен 4-ке шықтың. Ал арт жақтағы сен 5-ке шықтыңдар. Қалғаныңдар екеуің 4-ке шықтыңдар. Ура! Көргендерінде 3 ешкім шыққан жоқ ішкен. Жарайды балалар, қоңырау болды. Ой, жүр кеттік бірге қайтайық. Я, жүр. Кім сенен бірдеңке сұрайыншы? Я, сұра. Сен неге всегда көйлек киіп келесің? Маған көйлек киген ұнайды. Жүр кеттік онда барайық. Түндер бұлайды. Жүр онда кеттік. Мына жаққа дейін шығарып тастасам болды. Давайте пока мен кеттім. Давай. Жүріңдер. Мен тамақ істеп қойыңдаршы. Кімді автырып алайыншы. Бір күн болды ғой мен жүрген. Мыналар кім әкеп қойған, нервыма тиеді. Мына менің жататын жерім ғой. Так. Ой, келе ғой. Мен саған тамақ беремін, жарайды ма? Қазір күтіп тұр. Осыны жеп ал. Жүркемімізді ауыстырып алып, өзімізге бірдеңке жасап жейік. Я келсем. Біздің шкафқа седім. Я кеттік қой. Сразу ұйықта қалыпты ғой. Я келсем. Қыздар не істейін деп атсыңдар? Тамақ істейін деп жатырмыз. Өзім. Бізге де істей салыңдар. Неге өздерің істемейсіңдер? Я келсем. Ой, істей салыңдар. Ой. Мен осыны жеймін. Тогда мен де сен сияқты жасап жеймін, жарайды. Я. Мына біреу дайын екен ғой. Оны маған бере салшы, болыпты. Сәуленікі емес пе? Ой, сәуленікі ма? Ой, жарайды, мен заказ бере саламын телефонға. Все, нормально. Окей. Тұрайын барып кешкі ас жейін. Сенікі ма? Жоқ. Ой, енді ана менікі ғой. Ой, бұлтты қыздар жіберіңдерші. Бәрі бір тамақ емес пе? Тез жеп қойған ес, кішкене асықпай жесеңдерші. Ой. Қалай жеміз өзіміз білеміз. Ой, сені қойшы. Қоймаймын, не істейсің ал? Сабақ оқу керек қазір.
Мен қайтадан мына жерде біз жинаймыз. Шаршап кеттім бар ғой, всегда біз жинаймыз. Жинамай мынаған сала салайық та. Сала салайықшы. Жинап күнде шаршап кетеміз. Ал бір кеттік сабағымызды оқиық. Тез қазір кім бізден көшіреді. Сондықтан да тез орындап тастайық. Неге всегда бізден көшіреді деймін да. Өзім де түсінбеймін. Жарайды, келіп орындап тастайық. Жарайды. Лавия, мен кеттім. Сабақ оқайын. Кім бізге де беріңдер. Жас болсын. Неге өздерің орындамайсыңдар? Өздерің орындасаңдар. Қойш, берш, не білмейсің ба? Қазір киімді ұстап берейінші. Мен ыстықтап кеттім ғой. Так, мен киімдерім ғой. Мұнан кейін ба? Жарайды, біздің де сайыншы. Беріңдер. Маған қазақ тілін ғана бере салыңдаршы. Қалған сабақтарды ойнап салың. Шын ба? Жарайды, мен ондап болдым, қазір ғана. Рахмет. Байқадың ба, біз келген кішкене. Мені бәрі апай 5-ке шығарып жатыр, 5-ке 4-ке. Мен просто көшемін. Сол үшін кішкене дайындалым керек өзімде. Байқадым, өзгерген. Жарайды, біз де ондап болдық. Көшуге беріңдер. Кел. Қатында қараш, қана күштен өтіп қояқ, кішкене соқылып кеттім. Тенде болы кетпей ұйықтайық. Рахмет, қыздар. Қаршы қана қоя сал. Ұйықтайық. Жоқ, мен мұнда ұйықтаймын. Бір нервыма тие береді, білесіз бе? Андай маған 2 қояды почему-то. Және де, білесіз бе? Маған ұнамайды, көшкім келеді бөлдағаннан. Жарайды, қызым, онда ертең сені алып кетемін, жарайды ма? Сөйтіңізші. Ол қызым ұйықтай бар. Давайте, точно алып кетіңіз мені. Кеттім, мен ашып қояйын. Ұнайды маған өстіп ашқаншы. Жарайды, ұйықтайын. Ертең кетемін. Прикиньте, достар, не? Өзім шокпын. Ау? Жарайды, ұйықтайды, осылай тұрып. Тұрайын, сабақ қалу керек. Жайды қыздарда ұйықтым, ана қалай ұйықтап қалған. Жонайын. Қыздарға бүгін өзім тамақтайындап көрейінші. Жарайды. Макаронға, так, мынаны қосып көрейін. Біреу дайын болды. Айданаға. Айданаға емес, Ақмаралға. Мына жақты шашып тастап болған. Жоқ, мынандайды Айданаға кімнің көп жеуші еді ғой? Ақмарал. Ал мынаны Айданаға берейін тогда. Жоқ, мынанда Ақмарал отырсын. Неге істей алмадым, жарайды. Мынаны маған, мынаны кім еді Саяға. Бұл дайын. Қарның ашты ма? Класс тамақ беріңіз. Мынаны жейсің бе сен? Сен мен күшігімді өлтірейін деп жатсың ба? Мәссаған, сені бұнда күтпеді. Мәссаған, сен неге менің күшігімді өлтірейін деп жатсың, а? Мен өлтірейін деп жатқан жоқ, мен оған тамақ беріп отырмын. Ондай тамақ жемейді, біліп алып берсеш, кішкене нервыма тие бермейді. Алып кеш, бұндай бермейді оған. Сені өлтіруге сөйлеп қойып жаным. Жарайды. Отшы. Кім жасаған? Айдана, рахмет. Мен жасаған. Сен емес шығарсың, өтірік алдамай-ақ қойшы. Өтірік алдалып тұрған жоқпын. Айдана ұйықтап жатыр ғой. Расымен де жарайды, рахмет саған. Кешір. Бүгін демалыс сәл кештеп кеттік. Жүр кеттік, тамақ әзірлейік, как всегда. Мыналарды кім дайындаған? Рахмет. Мен өзім шок болып тұрмын. Рахмет саған. Тіпті любимый тамағымызды дайындапсың ғой. Мына салат менің любимый салатымның бірі. Осыны күнде жеймін. Күнде көремін ғой сенен. Жарайды, ас болсын. Рахмет. Рахмет. Қазір университетке барайық. Барсақ барайық, бірге бәріміз. Сен бірақ достарыңмен бармайсың ба? Жоқ, бүгін сен де мен барайық, жарайды ма? Төртеуміз бірге жүрейік енді. Жақсы, кеттік. Және де сендерден кешірім сұрағым келеді. Неге?
Мен сендерді басында жақтырмадым, оның үстіне сендерден сабақ сұрадым. Еще сендердің тамақтарыңды басында жеп жүрдім. Ой, ешің кетпейді, онда тұрған ештеңе жоқ. Кеттік сабаққа, бәріміз барайық. Иә, жүріңдер, кеттік.